Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көп мүшені көбейткіштерге жіктеу. Бүгінгі сабақта алгебралық өрнектерді ортақ көбейткішті жақша сыртына шығару және топтау тәсілдері арқылы көбейткіштерге жіктеуді үйренесіздер. Көп мүшені топтау тәсілмен көбейткіштерге жіктеу. Бірінші, көп мүшенің ортақ көбейткіштері бар мүшелерін қосылғыштарға топтау керек. Екінші, әрбір топтағы ортақ көбейткішті жақша сыртына шығару қажет. Үшінші, шыққан ортақ көп мүшені жақша сыртына шығару керек. Ал оқушылар, мына тапсырманы қарайық. Көп мүшені топтау тәсілі арқылы көбейткіштерге жіктеңіз. Берілгені, М қосылған Н-нің кубы азайту, М қосылған Н-нің квадраты. Ал назар аударыңыздар, М қосылған Н-нің кубын мына түрде жазамыз. М қосылған Н-нің квадраты көбейту М қосылған Н. Азайту М қосылған Н-нің квадраты. Ал енді біз ортақ көбейткішті көріп тұрмыз. Ол М қосылған Н-нің квадраты. Оны жақша сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Сонда М қосылған Н-нің квадраты көбейту М қосылған Н азайту бір түріне келеді. Келесі тапсырманы орындайық. Көп мүшені көбейткіштерге жіктеңіздер. Берілгені. Бірінші А. 10b квадрат А азайту 15b квадрат азайту 8ab қосу 12b. Енді қазір қосылғыштарды топтастырып жазамыз. Мінекей бір жақшаға 10b квадрат А азайту 15b квадратты топтастырып жазсақ, ал екінші жақшаға минус 8ab азайту 12b-ны топтастырып жақшаның ішіне жазайық. Ол неліктен? Себебі бірінші жақшаның ішіндегі ортақ көбейткіш 5b квадрат. Осыны енді жақша сыртына көбейтіп жазамыз. 5b квадрат көбейту 2a азайтылған 3. Екінші жақшадағы ортақ көбейткіш ол минус 4b. Оны жақша сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Онда минус 4b көбейту 2a азайту 3 болады. Ал енді бізде қазір не пайда болды? Бізде ортақ көбейткіш көп мүше 2a азайту 3. Осы көп мүшені жақша сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Онда былай мына түрде жазылады. 5b квадрат азайту 4b көбейту 2a азайтылған 3. Ал енді назар аударыңыздар. Мына бірінші көбейткіште жақшаның ішінде b ортақ көбейткіші бар. Оны жақша сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Сонда b көбейтілген 5b азайту 4 көбейту 2a азайту 3 түрінде жазылады. B екінші, яғни 10b квадрат а азайту 15b квадрат азайту 8ab қосу 12b. Ал енді қосылғыштарға топтастырып жазып алайық. 10b квадрат а азайту 8ab азайту 15b квадрат азайту 12b. Ал енді біз осылай не үшін топтастырдық? Себебі осы әр жақшада ортақ көбейткішті жақша сыртына шығару керек. Ол енді бірінші жақшада ортақ көбейткіш 2ab-ны көбейтіп шығарып жазайық. Онда 2ab көбейту 5b азайту 4 азайту екінші жақшадағы ортақ көбейткіш ол минус 3b. Минус 3b көбейту 5b азайтылған 4 түрінде жазылады. Ал енді бізде қазір осы жерде ортақ көбейткіш 5b азайту 4 деген көп мүше пайда болды. Енді оны жақша сыртына шығарып жазамыз. Онда 2ab азайту 3b көбейтілген 5b азайтылған 4 түрінде жазылады. Ал енді қараңыздар, бізде бірінші көбейткіште жақшаның ішінде ортақ көбейткіш b бар. Оны жақша сыртына шығарып жазамыз. Ал онда b көбейту 2a азайту 3 көбейтілген 5b азайтылған 4 болады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Теңдеуді шешіңіздер. X көбейтілген 7x азайтылған 6 қосу 4 көбейтілген 7x азайтылған 6 тең 0. Байқап тұрсаңыздар, бұл жерде ортақ көбейткіш 7x азайтылған 6. Енді оны жақша сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Онда 7x азайтылған 6 көбейтілген x қосылған 4 тең 0 түрінде жазылады. Енді әр жақшадағы
өрнекті нөлге теңестіріп, теңдеуді шешу керек. Онда 7x азайтылған 6 тең 0, бұдан x бірінші 7-ден 6-ға тең болады. Енді x қосылған 4 тең 0, бұдан x екінші минус 4-ке тең болады. Жауабы. Бірінші жауап 7-ден 6, және екінші жауап минус 4. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Көп мүшелерді көбейткіштерге жіктеңіздер. Берілгені d квадрат минус 7d плюс 10. Енді мұқият қараңыздар. Бұл жерде минус 7d-ні мына түрде түрлендіріп жазамыз. Минус 5d минус 2d. Көріңіздер ма? Сонда d квадрат минус 5d минус 2d қосу 10 түрінде жазып аламыз. Неге? Себебі біз қазір қосылғыштарға топтау керек боламыз. Ал ол топтаған қосылғыштардың ортақ көбейткішін жақша сыртына шығарып, жүктеп жазуымыз керек. Қараңыздар, онда d квадрат пен минус 5-тінің ортақ көбейткіші ол d. Оны жақша сыртына шығарып жазамыз. D көбейту, d азайтылған 5 түрінде жазылады. Ал енді екі соңғы қосылғышта онда ортақ көбейткіш минус 2-ні жақша сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Онда минус 2 көбейту d азайтылған 5 түрінде жазамыз. Ал енді қараңыздар, енді бұл жерде пайда болды. D азайтылған 5 деген ортақ көбейткіш пайда болды. Ал онда біз мына түрде жазамыз. Тең d азайтылған 5 көбейту d азайтылған 2 түріне келдік. Яғни біз көп мүшені біз көбейткіштерге жіктеп жаздық. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Көп мүшені көбейткіштерге жіктеңіздер. Берілгені f квадрат азайтылған 8f қосу 15. Ал енді мұқият қарайық. Минус 8f-ті мына түрде жазамыз. Минус 5f минус 3f түрінде жазамыз. Себебі біз қазір қосылғыштарды топтастыруымыз қажет. Ал енді қараңыздар. Тең f квадрат азайту 5f азайту 3f қосылған 15 түрінде жазып алдық. Енді алғашқы екі қосылғыштан біз ортақ көбейткішті f-ті жақша сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. F көбейтілген f азайтылған 5 азайту, ал соңғы тұрған екі қосылғыштан ортақ көбейткіш минус 3-ті жақша сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Минус 3 көбейтілген f азайтылған 5 түрінде жазылады. Ал енді байқап қарасаңыздар, енді бізде ортақ көбейткіш f азайтылған 5 пайда болды. Оны жақша сыртына шығарып көбейтіп жазайық. Онда f азайтылған 5 көбейтілген f азайтылған 3 түріне келді. Біз қазір көп мүшені көбейткіштерге жіктеп жаздық. Ал балалар, келесі тапсырманы орындайық. Көп мүшені көбейткіштерге жіктеңіздер. Берілгені x квадрат қосылған 3x қосылған 2 тең. Бұл жерде қазір енді біз 3x-ті мына түрде жазып алуымыз керек. 2x қосылған x түрінде жазамыз. Себебі қосылғыштарды топтастырып алайық. Онда алғашқы екі қосылғыштан ортақ көбейткіш x-ті жақша сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. X көбейтілген x қосылған 2 түріне келеді. Ал соңғы екі қосылғыш, бұл жерде x қосылған 2 өзін сол күйі көшіріп жазамыз. Енді қараңыздар, бұл жерде ортақ көбейткіш x қосылған 2 пайда болды. Онда ол мына түрде жазылады. X қосылған 2 көбейту x қосылған 1 түрінде жазылады. Ал оқушылар, енді келесі тапсырманы орындайық. Теңдеудің түбірлерінің көбейтінісін табыңыз. Берілген теңдеу t квадрат азайту 12t қосылған 32 тең 0. Шешуі. Енді қараңыздар, минус 12t-ға назар аударайық. Оны мына түрде жазайық. T квадрат азайту 4t азайту 8t қосу 32 тең 0 түрінде жазып аламыз. Себебі біз қазір қосылғыштарды топтастырамыз. Ал енді сол топтастырылған қосылғыштардың ортақ көбейткішті жақша сыртына шығарып жазамыз. Онда мінекей t квадрат азайту 4t қосылғыштарынан біз t-ны жақша сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. T көбейтілген t азайтылған 4 түрінде жазамыз. Ал минус 8t қосу 32 бұл жерде ортақ көбейткіш минус 8. Минус 8 көбейту t азайтылған 4 тең 0 түрінде жазамыз. Ал енді қараңыздар, бұл жерде ортақ көбейткіш t азайтылған 4-ті көріп тұрсыздар. T азайтылған 4-ті енді жақша сыртына шығарып көбейтіп жазайық.
Т азайтылған 4, көбейту Т азайтылған 8, тең 0. Әрғарай теңдеуді шешейік. Онда бірінші жақшаны 0-ге теңестіреміз. Т азайтылған 4, тең 0, бұдан Т1, 4-ке тең болады. Келесі, Т азайтылған 8-ді 0-ге теңестіреміз. Т2, онда 8-ге тең болады. Осылайша біз теңдеудің түбірлерін таптық. Әрі қарай енді түбірлерін көбейтейік. 4 пен 8-ді көбейтеміз, 32-ге тең болады. Жауабы 32 болады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Теңдеуді шешіңіз. X квадрат азайтылған 3X азайтылған 18. Көбейту 4X қосылған X квадрат қосылған 3 тең 0 түріндегі теңдеуді шешу керек. Шешуі. Қазір жеке-жеке әр жақшаны біз түрлендіріп жазбалайық. Онда x квадрат азайтылған 3x азайтылған 18 тең минус 3x-ті мына түрде жазамыз. Қараңыздар, x квадрат азайтылған 6x қосылған 3x азайту 18 түрінде жазбаламыз. Ал енді бұл жерде топтастырып, ортақ көбейткішті жақша сыртына шығарамыз. Онда x көбейтілген x азайтылған 6 қосу 3 көбейтілген x азайтылған 6 түрінде келеді. Бұл жерден ортақ көбейткіш x азайтылған 6-ны жақша сыртына шығарып көбейтіп жазайық. Онда x азайтылған 6 көбейту x қосылған 3 түрінде жазылады. Енді екінші көбейткішті алып біз түрлендіріп алайық. 4x қосылған x квадрат қосылған 3-ті мына түрде жазып алуымыз керек. X квадрат қосу 3x қосу x қосу 3 түрінде жазып алайық. Топтастырып, ортақ көбейткішті жақша сыртына шығарамыз. Онда x көбейтілген x қосылған 3 қосу x қосылған 3 болады. Бұдан ортақ көбейткіш x қосылған 3-ті жақша сыртына шығарып, тағы да көбейтіп жазамыз. Онда x қосылған 3 көбейтілген x қосылған 1 түріне келді. Ал енді осы түрлендірілген көбейтінділерді біз теңдеуге алмастырып жазамыз. Онда біздің теңдеуіміз мына түрге келеді. X азайтылған 6 көбейту x қосылған 3 көбейту x қосылған 3 көбейту x қосылған 1 тең 0-ге. Әр жақшаны 0-ге теңестіріп, теңдеудің түбірлерін табамыз. Онда x азайтылған 6 тең 0, бұдан x бірінші 6-ға тең. X қосылған 3 0-ге тең деп аламыз, бұдан x екінші минус 3-ке тең. Тағы да x қосылған 3 0-ге теңестіріп, одан x үшінші түбіріміз минус 3-ке тең. Яғни екінші түбір мен үшінші түбіріміз тең екен. X қосылған 1 0-ге теңестіреміз, бұдан x төртінші минус 1-ге тең болады. Жауабы x бірінші 6-ға тең, x 2 мен x 3 олар тең, минус 3-ке тең, x 4-ші минус 1-ге тең болады. Ал оқушылар, бүгін сіздер көп мүшелерді топтау тәсілдері арқылы көбейткіштерге жіктеуді үйрендіңіздер. Сабақ аяқталды, сау болыңыздар.